Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде ақпарат, студияда Шерхан Жамбулұлы және сурдо аудармашы Шырын Жанғабыл. Жолдаудың жүзеге асуына бірінші басшылар жауап береді. Бүгін президент жолдауын жүзеге асырудың жалпыұлттық жоспары бекітілген үкімет отырысында Асқар Мамин осылай деді. Премьер-министрдің сөзінше бекітілген жоспар жолдаудағы негізгі 5 бағыт бойынша дайындалды. Атап айтқанда, қазіргі заманға тиімді мемлекет азаматтардың құқықтары мен қауіпсіздігін қамтамасыз ету, қарқынды дамыған және инклюзивті экономика, әлеуметтік жаңғырудың жаңа кезеңі және мықты өңірлер, мықты ел. Аталған бағыттар жалпы 81 іс-шарадан тұрады. Сондай ұсынған құжаттарды мемлекет басшысы бекіту үшін президент әкімшілігіне шұғыл енгізуді тапсырамын, деді премьер-министр. Президент құжатты бекіткеннен кейін мемлекет органдары мен әкімдіктер алға қойылған міндеттерді шешуге дереу кірісу керек. Жалпы ұлттық жоспардағы іс-шаралардың орындалуы бойынша бірінші басшыларға дербес жауапкершілік жүктеледі. Бізден нақты нәтиже күтілуде. Жер шарында ауа температурасы көтеріліп келеді. 2001 жылы 3 миллион жылда болмаған ыстық жаз орын алды. Мұздықтардың деңгейі де көтеріліп жылдам ери бастады. Жаһан қазір осындай қауіптің алдында тұр. Сол себептен жасыл экономика мәселесіне бүкіл әлем қауымдасуы тиіс. Бүгін елордада Астана халықаралық қаржы орталығының жасыл өсімге арналған екінші форум өтті. Қазір Қазақстанда жасыл қаржыға арналған реттеуші база құру ісі қолға алынған. Оның үстіне экология кодекс әзірленіп жатыр. Жасыл қаржымен байланысты бірқатар инновациялар ісінде ілгерленуде. Жалпы Қазақстан посткеңестік елдер арасында жасыл экономикаға көшкен алғашқы мемлекет. Ауаның ластануынан төмендету, энергия мен жылуды тұтыну көздерін азайту сынды жобаларды дамытуға басымдық беріліп жатыр. Дегенмен әлемге ортақ проблема көп. Оларды шешу жолдары 3 күн өтетін форум барысында талқыланбақ. Мен негізгі проблемаларды айттым. Ол күннің күрт жылынуы, теңіз деңгейінің көтерілуі. Бұған бейжай қарамауымыз керек. Адамзат климаттың өзгеруін қалыпты жағдай деп қабылдай берсе, соңы жақсы болмайтыны белгілі. Ол үшін жасыл қаржы ұғымын енгізіп, соңғы технологиялар арқылы балама көздерін ұсынуымыз қажет. Павлодарлық диқандар биыл мол өнім алуға үмітті. Себебі ауа райы жайлы болды. Екіншіден шаруалардың дені техникаларын жаңартты. Бұл өз кезегінде дәнді дақылдың бітік шығуына, сапаның жоғары болуына септігін тигізді. Өңір диқаншыларымен аймақтағы меншікті тілшіміз тілдесіп қайтты. Алтын астық ел ірісі деген осы, әсіресе бидай сапасында мін жоқ. Жаз ыстық болғандықтан әбден пісіп жетілді. Қарасаң көзің тояды. Осыған сұбатқан бидайды кликенісі 26%. Жұмыс екі сменімен жүріп атыр күні түні. Бейіл астық ұғады емес, оны тазалап құрғату шығынға батпаймыз. Климаттық жағдайлардың ауысуына байланысты павлодарлық шаруалар тұқымның сырттан әкелінетін дәстүрлі сорттарын қайта қарап, жаңғыртып жатыр. Көпшілігі ерте пісетін отандық селекцияға ден қойған. Бұл астықты арқаның ақжауынына орындырмай, жинап алуға сеп болды. Бұл астық кептіретін комплекс, бағасы 23 миллион, қымбат болса бұл бізге қажетті. Қазіргі уақытта біз қорықпаймыз, жаңбыр болсын. Астық су болса да кептіріп жинап аламыз. Диқандар үшін мемлекеттік бағдарламалардың пайдасы зор. Мәселен, жаңа техникаға жұмсалған қаржының 35%-ын мемлекет субсидияландырады. Яғни шаруашылыққа қайтарымсыз жасалған жеңілдік бұл. Соның нәтижесінде Успенка ауданында ірі серіктестіктер ғана емес, ұсақ шаруа қожалықтарының өзі техникаларын жаңартып жатыр. Мемлекеттің қолдауының арқасында техника паркі өте жақсы жаңартылып келе жатыр. Осы ақырғы 2-3 жылдың ішінде 50-60%-ға жаңартылды деп ойлаймын. Қазір шаруалар астықтың шығымын еселеу асық. Қуаныш Баймағанбетовтің шаруашылығы 16 мың гектардан астам алқаппа егін салған. Өнімнің 50%-ға жуығын жинап алды. Келер жылдың тұқымын дайындап қамбаға кіргізді. Естественно, научно обоснованный подход. Ғылыми негізге сүйеніп жұмыс жасауымыз керек. Тұқым сұрыптау, геноқорларды қалыптастырып, оларды аудандастыру бойынша біраз еңбектендік. Соның арқасында биыл бір ай бойы 32-36 градус ыстық болғанына қарамастан, гектарына 12,15 центнерден бидай алып жатырмыз. Президент жолдауында құнарлы жерлерді игермей бос тастаған шаруалардың жерлерін мемлекетке қайтару керек деп айтты. Қолдаймыз. Жер халықтың игілігіне айналу керек қой.
Президент өз жолдауында елімізде суармалы алқаптар көлемін 3 миллион гектарға жеткізуді мақсат етті. Терекулік шаруалар келер жылдан бастап жүгері дақылдарын суаруды қолғалады. Бұл өнім сапасының артуына сеп болмақ. Болат Аманбаев, Ерлан Омашев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодардан. Голландықтардың ауыл шаруашылығы саласындағы тың жетістіктерін игеру үшін қазақстандық делегация Нидерландияға арнайы барды. Сапар барысында ауыл шаруашылығы министрлігі дақылдар мен көкөністердің ғылыми зерттеу және өсімдіктер карантині орталықтарының өкілдері бірнеше мекемені аралады. Тұқымдық картопты ұлттық тіркеуден өткізу жөніндегі Нидерланд тәжірибесімен танысты. Сондай-ақ қос елдің мамандары картоптың сұрыпталуы, тұқымды сертификаттау және тіркеу шарттары бойынша өзара тәжірибе алмасты. Шаруа қожалықтарының иелерін голланд әріптестерінің картоптан сапалы мол өнім алу әдісі қызықтыра. Айта кетейік, Нидерланд жылына 80 миллиард евроның ауыл шаруашылығы өнімдерін экспорттап, елдің ішкі жалпы өнімнің 10% қамтып отыр. Ақтөбеде қала тұрғынын азаптағандар үшін сотталған полицейлердің 100-ден аса туысы жиналып, сот үкіміне наразылық білдірді. Олар жақындарымыз жазықсыз қамалды дейді. Сондықтан істі қайта қарауды талап етіп отыр. Өткен аптада қалалық сот 4 тәртіп сақшысын азаптау бабы бойынша кінәлі деп танып, 4 және 5 жылға бас бостандықтарынан айырған еді. Сотталған полицейлердің туыстары өткен сенбеден бастап осылай облыстық прокуратураның алдын тұрауылдап жүр. Олар сот үкіміне наразылықтарын білдірді. Сұрақтарымызға нақты жауап алмай, тарқамаймыз дейді олар. Сотталғандардың бірі 15 жылдық еңбек өтілі бар полиция майоры Руслан Исанов. 2016 жылы қарулы шабуыл кезінде экстремистерді ұстағаны үшін ерлігі үшін медалін алған. Анасы ұлының жазықсыз сотталғанына сенімді. Біз осы соттың шешімімен келіспейміз. Өйткені біздің балаларымыз ешқандай кінәсіз сотталып кетіп отыр. Мүмкін біреуге көрсеткіш керек болған шығар. Соғышы кеткен шығар біздің балаларымыз. Экспертиза дәлелдемеген ешқандай болмаған зорлық көрсетпеген оған деп. Іс қозғағаннан кейін, ол іс қозғалып кеткеннен кейін кадми полиция мінекей балама майор атағын берді. Неге? Есановтан өзге капитан Марат Темірғалиев те 5 жыл арқалаған. Ал Ходжибаев пен Таласбаев 4 жыл бас бостандығынан айырылды. Сот жәбірленушінің пайдасына 500 мың теңге моральдық шығын өндіруді де үкіметкен. Сот материалдарына сүйенсек, полицейлер қала тұрғынына өзі жасамаған қылмысты мойындату үшін қысым көрсеткен. Сотта анықталғандай полиция қызметкерлері Құлмұхамбетовке жасамаған әрекетін мойындату үшін оның ар намысы мен қадір қасиетін физикалық және моральдық азап келтіру арқылы қорлаған. Сот үкімі бойынша Есанов Руслан, Темірғалиев Марат, Таласбаев Асылбек және Ходжибаев Дастан Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 146 бабының 2 бөлігінің 1 тармағы бойынша кінәлі деп танылды. Алайда сотталған полицейлердің туыстары бұл шешімге түбегейлі қарсы. Олар облыс прокурорынан араша сұрап, өткен сенбіден бері жүргендерін айтады. Алайда әзірге мардымды жауап ала алмаған. Дұрыс, әділ шешім қабылдасын, әділ шешім қалмаса барлығы жұмыстан кетсін, ашық сот болсын. Осы кезге дейін біз соттың қалай болып жатқан білген жоқпыз. Наразы топпен кездесуге облыс прокурорының орынбасары шықты. Ол жиналғандарға істі бақылауына алатынын айтты. Вы можете обратиться официально, мы изучим и это уголовное дело. Сіздер арыздануларыңызға болады. Бізде 15 күн уақыт бар. Одан кейін іс апелляцияға кетсе, прокурордың әрекетіне баға беріледі. Мен материалды жеке қарайтын боламын. Полицейлердің туыстары енді апелляциялық шағым түсірмек. Содан кейін іс жан-жақты зерттелуі тиіс. Наразы топ талап тілектеріміз орындалмайынша тыным таппаймыз дейді. Жақсыбек Кемал, Бақытжан Едігеев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақтөбеден. Елордада биыл жыл басынан бері 391 адам өз-өзіне қол жұмсаған. Өкінішке орай оның 5-і көз жұмды. Осы бағытта жұмыс істейтін мамандар суицидтің алдын алу шараларын түсіндірді. Алғашқысы халықпен психологтардың жұмысы, одан соң ақпараттандырылуы. Өз-өзіне қол жұмсау мәселенің шешімі емес, проблеманы жақындарына еселеп тастап кету дейді мамандар. Ғалымдардың зерттеуі бойынша өз-өзіне қол жұмсау туралы ақпарат дұрыс таратылмаса, сол аймақта суицид көбейіп кетеді. Кәмелет жасына толмаған адамдардың мәселесі де кешенді зерттелуі тиіс. Өз-өзіне қол жұмсау үшін үш себеп жеткілікті: психологиялық, биологиялық және әлеуметтік. Осы үшеуі қатар келсе, адам суицидке барады. Біз суицид көрсеткіші бойынша әлемде 2-ші орында болғанбыз. Қазір алғашқы ондықтан шықтық. Дегенмен әлде көп жұмыс істеуіміз керек.
Ақштың Нью-Йорк штатының губернаторы Эндрю Куомо электронды темекеге тиім салатын заң ұсынды. Болжам бойынша Америкада вейпинг деп аталатын зиянды әдеттен 33 штатта шамамен 450 адам ауыр дертке ұшыраған. Олардың бесеуі қайтыс болды. Ал Нью-Йорк штатында шілдеден бері өкпе ауруына шалдыққан 41 жағдай тіркеліпті. Сондықтан билік бұл оқиғаларға тергеу жүргізіп, дәлел тапқанға дейін электронды шылымнан бас тартуға кеңес беріп отыр. Денсаулық сақтау ұйымының хабарлауынша, вейпинг өнімдерінің құрамындағы есірткі заттары е дәруменнің ацетаты және түрлі майлар демалғанда аса қауіпті. Олар өкпе обырына шалдықтыруы мүмкін. Сондықтан Куомо электронды темекінің қауіпсіз екендігі анықталғанша одан бас тартқан жөн дейді. Егер аталған заң күшіне енсе, Нью-Йорк Мичиганнан кейін мұндай шешім қабылдаған екінші штатқа айналмақ. Бүгін Ұлыбритания парламенті жұмысын тоқтатып 5 апталық үзіліс жариялады. Ол қызметіне қазанның 14-інде оралады. Және депутаттар премьер-министр Борис Джонсонның Брексит күніне дейін сайлау өткізу жоспарын мақұлдаудан бір жола бас тартты. Сонымен қатар қауымдар палатасы елді Еуропа одағынан шығаруды кейінге қалдыру туралы заң қабылдап отыр. Ол бүгін күшіне енеді. Келесі айдың ортасына дейін, яғни парламент жұмысқа оралғанша, Джонсон үкіметі одақпен ажырасу туралы жаңа келісім жобасын ұсынуы тиіс. Керісінше жағдайда Британияның аймақтық интеграциялық блоктан кету датасы қаңтардың 31-іне шегерілуі мүмкін. Бірақ премьер-министр Брюссельге барып, елді бәрібір қазанның 31-інде одақтан шығаруға күш салатынын мәлімдеп отыр. Атырау облысына қарасты Исатай ауданында өткеннен жеткен тарихтың айқын көрінісі бар. 19-шы ғасырда тұрғызылған шекаралық белгі бүгінге дейін сол қалпында сақталған. Жолаушыларға мен мыңдалайтын мұнара өз заманда халық игілігіне жараған. Тарихи белгі туралы Шантос Темірғали тарқатсын. Тасқыранның 150 жылға жуық тарихы бар. Оны тұрғызу үшін 10 мың бау қамыс пен 10 мың дана шикі кірпішім салыпты. Құрылысы атақты Мақаш әкімінің мұрындық болуымен басталған. Ашық аспан астында қасқайып тұрған белгі жергілікті жердің өткенінен сыр шертіп тұр. Осы жердің өзі Еділ мен Жайықтың ортасы. Орақ Мамай мен оның ұрпақтары Қарасай қазидің билігінде болған жерлер. Тапына Боқсақтың бойы Жаңбыршының ұлы Телағыс деген батырдың мекендеген жері. Бұның барлығы жағы тарих қаза берсең. Қырымның 40 батырының бір әйлеған жері табы осы, басқа еш жер емес. Сол тарихты білу үшін керек. Мұнара белгі кезіндегі Орал өңірі Астрахан губерниясына берілгенде екі аралықтың шекарасын тең бөлу мақсатында салынған. Биік төбеге тұрғызылғандықтан теңіздегі балықшыларға маякта болыпты. Ғасырлардың куәсі болған тасқыран тоғыз жолдың торабында әлі сол қалпы қасқайып тұр. Пирамидаға ұқсас 10 метрлік мұнара қамыс пен саманнан салынған. Мұндағы саз балшықтың құрамында жылқының қылы бар, беріктігінің құпиясы да осында. Ұзақ тұру үшін мына астына қазып қалың қамыс төсеген екен. Ол теңіздің қамысының мақсаты ол бойына суды соратты да басқа ары қарай бермейді екен. Изоляционный материал дейді ғой қазір, соның есебінде пайдаланған. Тасқыран тарихтың айқын көрінісі. Оны сақтап қалу абыройлы іс. Сол себепті ескерткіш мемлекет қорғауына алынған. Жандос Темірғали, Өнербек Жаңабай, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Атырау облысынан. Жуырда өткен Азия жазушыларының форумына келген қаламгерлер ел аралап жүр. Әзербайжан және Түркия елінің ақындары ат басын Талдықорғанға барды. Жетісудың тұмса табиғатын тамашалап, Ілияс Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінің студент жастарымен кездесті. Өз шығармашылығымен таныстырып, жас қаламгерлермен пікір алмасып сұхбат құрды. Қазақстан жазушылар одағы Алматы облыстық филиалы жанынан құрылған Мизам әдеби клубы ұйымдастырған кездесуде студенттер үш елдің әдебиеті мен мәдениетін салыстыруға мүмкіндік алды. Ал шетелдік қаламгерлер Азия елдер арасындағы рухани байланыстың нығайып келе жатқанын атап өтті. Біздің келешегіміз. Жастар біздің келешегіміз. Олардың ішінен мықты ақын шығуы мүмкін, бәлкім мықты жазушы шығуы мүмкін. Сондықтан олардың қанатын қатайтып, қолдау көрсету керек. Осы кездесуде мен олардың көздерінен от көрдім. Жастар ізденімпаз, білімге, білмеген білуге құштар екен. Мен соған қуандым. Әзірге айтарымыз осы, ал дәл қазір ауа райы болжаммен әріптесім арайдан сұрады. Рахмет, Шерхан. Қайырлы күн, экраннан алыстамаңыздар.